Жеңіс пен табыстың кілті. Соғысты үйрену ғасырлар бойғы шайқаста менің бір таң қалатыным әркез күші аз әскер мықты деген қолды жеңеді. Әрбір жағдайда менің ойымша әлдеқайда әскер саны аз қолбасшы мықты деген қолды жеңу әдіс-тәсілмен арнайы қулық пен қара күшке ұрынбай-ақ белгілі бір әдісін тапқан адам деп ойлаймын. Сонымен қатар, жүйедегі қарапайым адамдар немесе проблеманы шешу үшін арнайы рецепт жоғары деңгейдегі интеллект айналасында іске асыра алады. Бұл екі методология жүйелі тәсілді меңгеру шарасыз кезде үлкен артықшылық береді. Әрқашан қағазды ойлаған кезде сенімді болыңыз. Керекті нәрселерді жазыңыз. Мидың арасында жүретін бір нәрсе болады және жазатын қол. Проблемаға қатысты айқындылықтың үлкен мағынасына сезініңіз. Жақсылап ойланыңыз. Сіздің қабылдауыңыз өткір болып келеді. Шын мәнінде шешім қабылдар алдында сіздің ақылыңыз және креативті түрде ұзақ жазылған дүниелеріңіз көп. Шахмат тақтасында ойнаңыз. Сен жаттыға алатын көптеген креативті жаттығулар сценарий жоспарлау деп аталады. Сценарий жоспарлауда сен өмірдің шахмат тақтасында ойнайтын болсаң, және кейде болашақта не нәрсе орын алуы мүмкін екенін жоспарлай аласың. Тіпті болашақ негізінен танып, белгілі бір үрдістер отырып, бүгін болашақта да жалғаса беретін дүниені орналастыра аласың. Тіпті күтпеген жерден жоспарыңызды өзгертетін талап пайда болуы да мүмкін. 2 сұраққа жауап. Сценарий жоспарлап өзіңізден сұраңыз. Бірінші, осы айда ең нашар деген 3 қандай нәрсе орын алуы мүмкін, немесе алдағы жылы жеке өмірімде бизнес әлемін кері қандай әсер ететін дүние болуы мүмкін. Ойыңызды жазыңыз, бірақ өзіңізді алдамаңыз. Бас тарту немесе ең үздігіне ұмтылу. Мысалға, сіздің ең жақсы клиентіңіз бизнестен тыс кетті делік. Немесе өнім үшін сізге төлем жасай алмады, немесе сіз оған қызмет көрсеттіңіз. Сен не істер едің? Сізде қандай жауап болар еді? Осындай байқаусызда болған дүниенің қалай алдын алар едіңіз? Екінші, алдағы жылы немесе айларда жақсы деген қандай 3 нәрсе орын алуы мүмкін деп сұраңыз. Осы сұрақтардың кез келгеніне жауап беріңіз. Байқаусыздықта орын алатын дүниелер үшін дайындаған тәжірибеңізді, ақыл кеңестеріңізді пайдалана аласыз. Егер бұл әлеуметтік түрде сәтсіз болса, осындай сәтсіздік орын алмау үшін қалай сақтанамыз деп өзіңізден сұраңыз. Кейін осы сұраққа 20 жауап жазыңыз. Егер бұл мүмкіндік болса, осы мүмкіндіктің ықтималдығын қалай өсіре аламыз, немесе бүгінгінің мүмкіндігі ретінде қандай артықшылық ала аламыз деп сұраңыз. Осы сұраққа 20 жауап жазыңыз. Әр жолы сіз өзіңізге осы сұрақтардың бірін қойыңыз. Электр ұшқыны сияқты идеялар мен ойларды шақыруға болады. Бұл арқылы мидың жұмыс істеуін белсендіруге болады және шабыттандырып мүмкіндік береді. Сіздің жеке философияңыздың маңызды бір бөлігі опциялардың дамыту айналасында болуы керек. Бұл ереже тегін түрде баламаңыз жақсы дамыған болып табылады. Егер сіздің мақсатыңыз бақытты, табысты болу үшін болса, сізге таңдау жасау керек. Әрбір жағдайдың шешімін таба алатындай бір нәрсеге қарағанда көп болуы тиіс. Бірінші жұмысқа қабылдаған кезіңізден бастап алғашқы инвестицияларыңызды жасаңыз. Өміріңіздің кез келген бөлігінде кемеге отырыңыз. Егер істеген дүниелеріңіз қателікке ұрындырмасын десеңіз, сізге даму процесінде жылдамдық керек. Б жоспарын дамытыңыз. Германияның 19 ғасырда Фридрих фон Бисмарк темір канцлері ең керемет мемлекет қайраткері болған. Ол бәсекелес айлалы, князьдігіне қабілетті болған. Германияның қалыптасу кезіндегі бір-біріне қарама-қарсы ұлттар өкілі болған. Оның саяси өмірі келіссөздер жүргізу процесс болды. Уақыттан кейін қалған немесе артқа жеңіліс немесе жеңіс. Бисмарк келіссөздер жүргізер алдында әркез тыңғылықты дайындалатын болған. Сол себепті Бисмарк жоспары Б деп аталады. Жеке өміріңізді, бизнесті дамытуда осы жоспарды жүзеге асыру өте тиімді. Сіздің жоспар Б қалай? Өндірісте, кәсіпте, мансабыңызда сақтық жоспарыңыз қандай? Ағымдағы инвестициялар құлдырауға апармайтын жұмыс жоспары немесе ең үздік деп тапқан жоспарыңыз сәтсіздікке ұшыраса, бұл жағдайда сізде қандай балама бар? Егер ертең өзіңізді көшеден тауып алсаңыз, не істер едіңіз және не нәрседен бастар едіңіз?
Сізде неғұрлым параметрлер көп болса, сондай-ақ сізде ең жақсы психикалық еркіндік болады. Сіз ойлаған артық балама болуы мүмкін және кез келген жағдайды шеше алатындай үлкен қуат дамиды. Әртүрлі іс-әрекеттерді орындай отырып, көптеген тәжірибе ала отырып, сізде сенімділік қалыптасады. Бұларды істей отырып, іс-әрекеттің еркіндігі қалыптасады. Тың дүниелерді дамытыңыз және үздіксіз әрекет жасап отырсаңыз, қай жерге дейін барғаныңыз мәселе емес. Ұзақ мерзімді ойлау. Бизнестегі шексіз мақсатыңыз және мансабыңыз деп отырғанымыз қаншалықты ақша таба алатыныңыз және қаржылық тәуелсіздікке қол жеткізу. Қоғамымыздағы барлық пайда, қаржылай табыс көздері құндылықты дамытудан келеді. Сіз мәнді шыңдаған кезіңізде бұл барлық нарықтық экономика негізгі заң болып табылады. Ең негізгі заңдар сияқты бұл белгісіз және бүгінгі біздің қоғамнан тыс жұмыскер адамдардың көпшілігі түсінбейді. Өзіңізден сұрап көріңіз, бүгінгі клиенттеріме өз құндылығымды қалай көрсете аламын және өсіре аламын? Менің тамаша клиенттерім кім? Менен сатып алу үшін клиенттерді өзіме қалай тартсам болады? Барлық үздік деген адамдардан сұраңыз. Мен қалайтындай лайықты деңгейде клиенттерді қалай өзіме тәуелді ете аламын? Неден бастау керек? Не нәрсені көбірек істеу керек? Клиенттерді лайықты құрметтеуге қалай болады? Үнемі құндылығыңызды көтеріп отырыңыз. Әрқашан өз құндылығыңызды пайдалана отырып істесеңіз жақсырақ, бағалы жолдарды таңдаңыз. Болмаса оңай жолмен жүре беріңіз. Сондай-ақ лайықты болу сөзі латын тамырынан туралы болып келеді. Сервис қызметті білдіреді. Кез келген жолмен ең жақсы клиенттердің ыстық ықылас алу және соларды риза қылдыру. Сайып келгенде қоғам мүшесі ретінде экономикалық жүйеде ойыншы ретінде сіздің байлығыңыз бен пайдаңыз бәсекелестерге қарағанда адамдарға қабілетіңіз бен жақсы қызмет көрсете ала білуіңізде. Әр күні ақылыңыз бен креативтілікті пайдалана отырып, компанияңызды өсіретін жаңа жол табыңыз. Әлемдік деңгейде көзқарас қалыптастырып, бұл жеке данышпанның нағыз ерекше белгісі болып табылады. Туа біткен шығармашылығыңызды ашу. Біріншісі, ең маңызды деген мақсатыңызды таңдаңыз немесе ең үлкен проблеманы парақтың жоғарғы жағына жазыңыз. Кейін осы сұраққа жауап беріп орындау үшін өзіңізді тәртіпке келтіріңіз. Дереу сол шешімнің біреуін жүзеге асырып отырыңыз. Екіншісі, әрбір проблеманы жүйеге келтіріп отырыңыз және шешім қабылдау, ықтимал деген шешімдерді қарастыру, кейін мүмкіндігінше тезірек шешімді іске асыру. Ең басты қабілет сенімділік. Сіз позитивті түрде жасай алсаңыз, әр қайсысы жұмысты алу үшін абыройын дамыту арқылы айналаңыздағы энергияның тартымды күшін ала алады. Нәтиже ретінде үлкен жұмыс, екі есе абырой және жұмыспен бірге марапаттар, не нәрсеге бағынышты екеніңізді табыңыз және корпоративтік сатыда сізден кім төмен деңгейде екенін анықтаңыз. Олармен әңгімелесіп, сұрағыңыз болса қойыңыз. Егер сенің қолыңнан келсе, оларға көмектесуді ұсыныңыз. Ерекше мейірімді, сыпайы болыңыз. Оларға деген комплимент болмаса және істеген жұмыстар арқылы таныңыз. Өз мансабыңызда жасалған әртүрлі дүниелер таң қалушылықтардан тұратын болады. Қарым-қатынас жасау инвестициясы. Әрбір ұйымда кез келген адам жоғары шыңға жеткісі келетінін көпшілігі біледі. Бастапқыда қарым-қатынас көп уақытты алатын болып көрінуі мүмкін. Бірақ өзі үшін жылдар, айлар бойы қарым-қатынас шеңберін төлейді. Сіздің бизнесіңіздің тыс индустрия және салалық бірлестіктермен айналысуыңыз керек. Көптеген табысты басшылар және сату мамандары басқа да бизнес адамдарымен, топтармен байланыс жасап отырады. Сонымен қатар кәсіби байланыстары мен достықтарын ұзағынан сақтайды. Сонымен қатар қоғамдастықтың іскерлік ұйымдарына назар салыңыз. Адамдар үшін пайдалы болатын бір немесе екі ұйымды таңдаңыз. Олармен кездесуді және танысуды ұйымдастырыңыз. Осы ұйымдардың біріне мүше болу сізге пайдалы деп шештік және әрбір отырысқа қатысуды бастаңыз. Желі кәсібилігі. Барлық желілер үшін сіздің стратегия бар. Ұйымдастыру және сол бойынша жұмыс істеуге еріктілер комитетін таңдаңыз. Басқа мүшелері бар, кез келген нәрсені уақытында біле алатын комитетті таңдаңыз. Ұйым ішінен және сыртынан сізге маңызды хабарды әкеліп отыра алатын комитетті таңдаңыз. Тапсырмалар үшін еріктілерді комитетке бір рет қосып, тіпті бұған жалақы төленбесе де бұл іс-шаралар сізге жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Кейде төмен жолда болсаңыз, өз мансабыңызда көтерілуге көмектесе алады.
Америкада 85 толығымен жеке байланыс арқылы жаңа позициялар толықтырылады. Өнеркәсіп аясында жұмыс істейтініңді көптеген адамдар біледі және уақыты келгенде сіз үшін мүмкіндіктердің есігі ашылады. Ойланыңыз және ұзақ мерзімге жоспарлаңыз. Мансабыңызға ұзақ мерзімді бағыт орнатыңыз. Сіз оқыған жергілікті газеттерден қоғамдастығыңыздағы үздік адамдардың тізімін жасаңыз. Қалаңыздағы үздік 100 ойыншыны жинаңыз. Осылардың әрқайсына хат жазу, оны жіберу барлығы бизнеске байланысты болмақ. Шағын кітаптың көшірмесін жіберу, өлең, газет қиындысы, олар үшін қызық болатын дүниелерді оқу. Әр уақытта ол адаммен байланыс жасаңыз. Қарым-қатынаста себеп көрсеңіз, ескеріңіз. Кейде маған баспасөз қызметінде назар аударарлық дүние қоңырау шалып немесе хат жазады. Мен әдетте тікелей байланыс жасай алмаймын. Дегенмен ақыр соңында мен адамдармен кездесіп тынамын. Қоғамда немесе бизнесте және олардың естеріне мен апта, ай, тіпті жыл хат жазғаным, жоғалтқаным. Менің ең маңызды клиенттерімнің бірі алғаш рет оны бизнес конвенциясында кездестіргенде 3 жыл бұрын оған хат жазғанымды есінде сақтаған. Ол айтады: "Маған осылай жазған хатыңыз бар емес пе?" Яғни сөйлесу барысы оның ұйымымен бірге жұмыс істеуге алып келді. Өз күшіңді салу. Ережелерге сүйенсек, қайтарымсыз, күтімсіз өзіңізге көбірек берер болсаңыз, өзіңізді кеңге шегеруге алып келеді. Егер сіз адамдармен байланыста толыққанды күш салмасаңыз, кейін бәрінен айырылып қалуыңыз мүмкін. Тұқым сияқты дамуыңда әртүрлі байланыс кезеңдері болады. Кейбіреуі жылдам нәтиже береді, ал кейбіреуі нәтиже беру үшін ай, тіпті жылды талап етеді. Дегенмен шыдамды болуға дайын болғаныңыз абзал. Гарвард университетінің докторы Дэвид Маклендон көптеген жыл бұрын қоғамның жоғары деңгейде мақсатқа жету қасиеттері мен сипаттамасына зерттеу жасаған екен. Оның зерттеу нәтижесі бойынша таңдауы бақылау тобы болды. Яғни адамдар кіммен байланыста кез келген басқа бір факторға қарағанда сіздің табысыңызды немесе сәтсіздігіңізді анықтау өте маңызды. Дұрыс адамдардың айналасы. Мейірімді адамдармен байланыс жасау, құрмет, көңілі толу және болашақта солай қалыптасқыңыз келеді. Сен үлгі алатын және достарыңа таныстыруға мақтаныш ететін. Позитивті көңіл күйді таңдау арқылы басқа факторларға қарағанда өз мансабыңызда мақсатшыл, бақылау жасай алатын топ артығырақ жұмыс жасай алатын болады. Бүркітше ұшыңыз. Орташа жұмыс істейтін адамдарға сансыз мысалдар бар. Орташа нәтиже көрсету және орташа жалақыға қанағаттану, жоғары деңгейдегі компаниямен жұмыс істеу үшін өзінің позициясын өзгерту керек. Бірнеше аптадан кейін адамның көзқарасы толығымен өзгереді. Оптимистік нәтиже бағдарламасы мен бірге қарым-қатынаста аяқтау арқылы кезектен тыс орташа деңгейде бастайды. Негізгі өзгеріс өміріңізбен сізбен бірге тұратын немесе жұмыспен байланысты. Көзі ашық тұлға болу. Егер сіз әр кеш сайын 15 минут кітап оқысаңыз, ол телевизор көруге қарағанда тезірек және сіз жылына шамамен 15 кітапты оқып бітіресіз. Күніне 15 минут ағылшын әдеби әлеміндегі ең жақсы классиканы оқитын болсаңыз, 7 жылда бір кездері жазылған ең жақсы 100 кітапты оқып бітіретін боласыз. Сонымен қатар үздіктердің қатарында боласыз және сіздің ұрпағыңызда көзі ашық, көкірегі ояу жандар болады. Әр кеш ұйықтар алдында 15 минуттық оқылған кітабыңыз арқылы мақсатыңызға қол жеткізу сенімділігі артуы мүмкін. Егер сіз өлшем жасасаңыз, оны басқарарда аласыз. Өміріңіздің әрбір саласында, қызметіңізде мұқият талдау жасап отырыңыз. Басқа нәрселерде қарағанда нақты сапаңызды таңдаңыз. Осы саладағы табысыңыздың деңгейін анықтайтын болады. Содан кейін өз салаңызда жақсы орындалуына әрекет жасау. Бар назарыңызды аудару саналы немесе санасыз түрде жүреді деп айтсақ та болады. Егер сіз сау болуды қаласаңыз, аптасына сапаға нәтиже көрсетіңіз. Яғни жаттығу жасап немесе күнде сіз жейтін тамақтың калориясы, сапасы, сонымен қатар сіз қаржылай табысты болғыңыз келсе, әр сағат сайын табатын сомаға баса назар аударыңыз. Керек немесе сомаңызды әр сағат сайын үнемдеп сақтап отырыңыз. Ал егер де сатуда табысты болғыңыз келсе, күн сайынғы телефон қоңырауларына мұқият және назар аудару керек. Немесе әр ай сайын жасалатын сауда мөлшеріне, деңгейіне, сонымен қатар қарым-қатынаста табысты болғыңыз келсе, әр апта және әр ай сайын өміріңіздегі маңызды адамдармен бетпе-бет кездесуде жұмсалған әр минутына көңіл бөлуіңіз керек. Сіздің бір естігеніңіз бар.
7 рет өлшеп 1 рет кес. Кейбіреулер айтады, егер сен өлшеп немесе ойланып істемесең, ешқашанда басқара алмайсың. Сенің қабілетің, мақсатыңыздың өлшемі ерекше. Нақты болуға алып келеді және кейіннен жазбаларды сақтауға, күн сайын мақсатыңызға сендіруге, дәл жеткізуге, тіпті бұрын шешім қабылдап қойсаңыз да. Прогрессіңізді өлшеу. Бірінші, жеке өлшеміңізді анықтаңыз. Өз процесіңізді бағалау үшін пайдалана аласыз және өміріңіздің әрбір саласында табысты бола аласыз. Күн сайын мән беріңіз. Екінші, табысыңыздың әсері ретінде жұмысыңыздың ең маңызды бөлігін анықтаңыз және салаңыз бойынша күнделікті қызметіңізді өлшеп отырыңыз. Үшінші, күн сайын белгілі бір соманы орнатыңыз. Үнемдеу үшін күн, апта, ай сайынғы соманы белгілеп алыңыз және сол соманы алып қоюға өзіңіз тәрбиелеңіз. Төртінші, төмен өлшенетін әрбір ірі мақсатты бөлу. Бақыланатын бөлімдер және кейіннен әрбір бөлімге тұрақты түрде бітіретін аяқтау мерзімі дедлайн керек. Бесінші, меже орнату арқылы өзіңізге ойын жасаңыз. Өлшем, жүйені мақсатыңызды көрсету үшін және аяқтау мерзімі дедлайн күннен күнге жақсы нәтиже көрсету. Алтыншы, күн сайын үлкен мақсаттың кем дегенде нақты бір бөлігін орындап шешу керек және ешқашан күнді жіберіп алмау керек.